Абай Құнанбайұлы 30 қара сөзі. Қырқын мінсе қыр артылмай тұғын осы бір қырт мақтан деген бір мақтан бар. Сол неге керек? Неге жарайды? Ол ар, есті білмейді, намысты білмейді, кең толғау, үлкен ой жоқ, не балуандығы жоқ, не батырлығы жоқ, не адамдығы жоқ, не ақылдығы, арлылығы жоқ. Мойнын бұрып қойып, «Ой, Тәңір-ай, қойшы әрі, кімнен кім артық дейсің? Кімнің басы кімнің қанжығасында жүр? Ол менің қазаныма ас алып беріп жүр ме? Мен онан сауын сауып отырмын ба?» деп бұлғақтап, немесе аяғаным жаным ба? Ой, енесін ұрайын, өліп кетпей не керек? Азар болса атылып, я осы үшін айдалып кетсем де көнгенім ақ. Әйтеуір, бір өлім бар ма? Деп қалшылдай тұғын кісі көп қой. Өздерін көріп жүрсіңдер. Осы айтқан сөз бойына лайық қазақ көрдіңдер ме? Өлімге шыдайтұғын қазақ көргенім жоқ. Өлімге шыдаймын дегенде қазақ көргенім жоқ. Кеңірдегін ғана көрсетеді-ау, қиылып қала қалайын деп. Егер осы сөз бойына лайық кісі көрінсең, ақылы жоқ болса да қайраты менен ақ кісі айдындыратұғын адам болғаны ғой. Егер шын айқайды көргенде кірер жерін таба алмайтұғын дарақы жұртты осы сөзімен айналдырамын. Мына кәпірден кісі шошитын екен, дегізіп айналдырайын деп айтып отырған құр домбытпасы болып босқа қоқиып отырса, соны не дейміз? Ай, Құдай-ай! Жанға мырза қылатұғын ердің жағадай-ақ сертке тұрғыштығы, малға мырзалығы, дүниені бір тиын есеп көрмейтұғыны, жомарттығы, әртүрлі белгісі бойында тұрмақ бейді. Ұялмас бетке талмас шақ береді, деп көп былжаған арсыз, ұятсыздардың бірі дағы. Абай Құнанбайұлы 31 қара сөзі. Естіген нәрсені ұмытпастыққа 4 түрлі себеп бар. Әуелі көкірегі байлаулы берік болмақ керек. Екінші, сол нәрсені естігенде, я көргенде ғибратлану керек. Көңілденіп, тұшынып, ынтамен ұғу керек. Үшінші, сол нәрсені ішінен бірнеше уақыт қайтарып ойланып, көңілге бекіту керек. Төртінші, ой кеселді нәрселерден қашық болу керек. Егер кез болып қалса, салынбау керек. Ой кеселдері, уайымсыз, салғырттық, ойшыл күлкішілдік, я бір қайғыға салыну, я бір нәрсеге құмарлық пайда болу. Бұл 4 нәрсе күллі ақыл мен ғылымды тоздыратұғын нәрселер.